Студенттер тағы төбелесіп қалды. Сақтаған Бәйшев және Байланыс колледжінің екі студенті өзара келсе алмай, соңы пышақ жарақатымен аяқталған. Зардап шеккен студент қазір ауруханада жатыр. Күдікті қамауға алынып, тергеу жұмыстары жүргізілуде. Осы оқиғадан соң жергілікті полиция қызметі орта арнаулы оқу орындарының студенттерімен кездесті. Айта кетейік, соңғы кезде колледж, жоғарғы оқу орындары студенттер арасында пышақ сұғып алу деректері жиі тіркелуде. Жыл бойынан оқу жылы басталғалы, былтырдан бері біздер әр оқу орын болсын, жоғары оқу орын, орта, бүкіл мектептерде кездесулерді өткізіп, сондай ата-аналармен кездесу, сонымен қатар жасөспірімдермен, студенттермен кездесу өткізіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Яғни ол жерде жасөспірімдердің қылмыстық жауапкершілігі, әкімшілік жауапкершілігі. Соның барлығын түсіндіру жұмыстары ретінде халыққа жеткізу мақсатында осындай шараларды ұйымдастырып отырмыз. Жалпы жыл басынан бері кәмелетке толмаған жасөспірімдер 7 ұрлық, 5 бұзақылық, 4 тонау, 2 алаяқтық қылмыс жасаған. Тіпті бір оқиға өліммен де аяқталды. Барлығы 29 жасөспірім қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Оның арасында мектеп оқушылары да бар. Бүгінде олардың тәртібін қадағалайтын инспекторлар тапшы. Өңір мектептеріне осындай 130-ға жуық маман керек.